православ сеніміндегі христиандар өздерінің басты мейрамдарының біріне дайындалып жатыр олар қаңтардың жетінші жылдызында қасиетті рождество христова мерекесін атап өтпек Діне жоралғыларға сенсек бұл күні иса пайғамбар дүниеге келген осыған орай жаратқанға мінәжат етіледі мейрамда адамзат баласының жаны тазарып келешекке деген үміті артат деген сенім бар алтыншы қаңтарда православтар үшін ерекше маңызға ем рождество алдындағы кеш сочельник деп аталады осы күні шіркеулерде құдайға табыну салтанаты өткізіледі